Астанада смарт ақпараттық жүйелер мен технологиялар бойынша IECIST 2024 халықаралық конференциясы басталды. Шара Астана IT университетінің 5 жылдығына орайластырылған ғылыми жиынға 10-ға жуық елден мыңнан аса маман жиналған екен. Олар 3 күн бойы жаңа технологияны жетілдіру бойынша ойларын ортаға салды. Шараның алғашқы күнінде Қытай елінің зерттеушілері ұшқышсыз жалпы ұшу аппараттарын таныстырған екен. Ұшқышсыз ұшу аппараты. Елестетіңізші, Бексұлтан. Жақында ол да бізге жетеді деп ойлаймыз. Жалпы шетелдік ғалымдар алдағы уақытта елордадағы білім ошағының студенттеріне автономды дронды өз бетімен құрастыру және бағдарламалау тәсілдерін үйретпек екен. Сондай-ақ конференция аясында IT университетінде дрон клубын ашу жоспарлануда. Астана IT университетімен серіктестік жұмыстарын жетілдіруді көздейміз. Ортақ ғылыми ізденістердің нәтижесінде Қазақстанмен білім-ғылым байланысын күшейткіміз келеді. Ұшқышсыз ұшу аппараттары соның бір мысалы. Алдағы уақытта екі білім ошағындағы оқытушылар мен студенттердің тәжірибе алмасуын ұйымдастыруда жоспарда бар. Қазіргі кезде бізде университетте 14 дрон бар, 4 түрлі мемлекеттен шығарылған. Ақысыз, тегін түрде оқыту курстарын жүргіземіз. Ең басы қалай оны басқару керек. Ол белгілі бір А пунктіне, Б пунктіне ұша ма, әлде арнайы бір жүкті тасымалдай ма, немесе болашақта өрт сөндіруге, қаланың тыныштығын сақтауға деген сияқты әртүрлі мақсатта біз оны қалай қолданатынын біз көрсететін боламыз. Қазан айынан бастап 10 шақты студенттерді дайындадық. Олар келесі айда бұйырса басқа қалаларда өздерінің машықтарын көрсететін болады, өздерінің қандай деңгейде оқып бітіргенін көрсететін болады.